Қызылордада медик фест іс-шарасы өтті. Шара аясында бос уақытын игі істерге арнап жүрген ерікті жастардың еңбегі ескеріліп, марапат төрінен көрінді. Біргеміз саулық жалпыұлттық жобасы аясында ерікті жастарды қолдау негізінде жыл сайын 30 шағын грант бөлініп отырады, дейді ұйымдастырушылар. Биыл біргеміз саулық жалпыұлттық жобасы шеңберінде шағын гранттар байқауының жеңімпазы атандым. Жобаға жалпы 100-ден аса волонтер қатысты. Бұл олардың басым бөлігі медициналық оқу орындарының студенттері және аурухана және емханалардың жас қызметкерлері болып табылады. Ұлтының жарқын болашағын ойлаған мемлекет алдымен, ең алдымен осы денсаулық сақтау саласына басым назар аудару керек деп ойлаймыз. Жалпы біргеміз саулық жалпыұлттық жобасы мемлекет алдында тұрған бұл мақсаты да тікелей өзіміздің мақсатымыз секілді осы жоба аясында тікелей белсенді әрекет етуде. Жалпы денсаулық сақтау саласын дамыту мен бұл салаға волонтер медиктерді ұштастыру бұл бір ғана адамның құзырындағы жүгі емес, яғни барлық адам бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып тікелей атсалысу керек.